24-ші қаңтардан бастап республика бойынша барлық білім беру ұйымы дәстүрлі түрде жұмыс істейді елімізде коронавирус инфекциясының таралуына жол бермей мақсатында қазақстан республикасы білім және ғылым министрлігі шешім қабылдады мектепке дейінгі ұйымдар балаларды ата аналарының өтініші бойынша қабылдайды 600 балаға дейін оқушысы бар жалпы білім беретін мектептерде толыққанды оффлайн оқу ұйымдастырылады 600-ден астам оқушысы бар мектептерде оффлайн оқыту кезінде толымдық жобалық қуаттың елу пайыздан аспауы тиіс бұл жағдайда білім және ғылым министрлігі бір мен сынып оқушыларын олардың жас ерекшеліктерін ескере отырып дәстүрлі форматта оқытуды ұсынады себебі бастауыш сынып балаларына қашықтан білім алу қиынға соғады бес пен он бірінші сынып оқушылары мектеп әкімшіліктеріне балаларды штатты форматта оқыту ауысымдар мен ішкі жұмысын ұйымдастыру кейбір пәндер бойынша сабақтарды қашықтан оқыту форматына ауыстыру туралы ата аналардың өтініштерін ескеру ұсынылады ал мектептерден тыс ұйымдардағы оқу жеке сабақтар толыққанды оффлайн форматта 15 адамға дейінгі топтық сабақтар штаттық режимде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған орталықтар және сабақтар мен сегіз адамға дейінгі топтық сабақтар штаттық режимде жүргізіледі еліміздің колледждері мен жоғарғы оқу орындарында оқыту аралас форматта практикалық лабораториялық семинар сабағы өндірістік іс тәжірибе штаттық режимде дәрістер онлайн форматта өтеді